Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. 14 жыл бойы Қарағанды қаласының намысын қорғап келген Тұлпар шағын футбол клубы енді елорда атынан өнер көрсетпек. Клуб басшылығы не себепті мұндай шешімге келді? Қымбатшылық Қарағандында айналып өтпеді. Жұртшылықтың жоғары бағаға деген базынасын біздің арнаның тілшілері тыңдап қайтты. Екі жылда екі рет шарықтаған доллар құны бүгінгі күні 282 теңгеге жетті. Теңгенің күн санап құнсыздануына сарапшылар қандай баға береді? Аймақта жұмыссыздар саны азайып келеді. Биылғы жылы Қарағанды облысында 40 мыңнан аса адам еңбекпен қамтылған. Бұл халықты жұмыспен қамтудың кешенді жоспар арқасында мүмкін болып отыр. Облыстық әкімдікте өткен кезекті селекторлық жиналыста аталған жұмыстардың нәтижесі қарастырылды. Өңір басшысы Нұрмұхамет Әбдібеков мемлекеттік қызметкерлерге Кеншілер қаласына қажетті мамандықтарды оқытуды қолға алуды тапсырды. Жұмыспен қамтудың кешенді жоспары ағымдағы жылдың ақпан айында үкіметтің кеңейтілген отырысында бекітілген. Ал көктемнен бері осы жоспарға сай аймақтар түрлі іс-шаралар атқара бастаған. Биылғы жылы тұрғындарды жұмыспен қамту барысында мемлекеттік іс-шаралар аясында 36 мыңға жуық облыс тұрғындары уақытша және тұрақты жұмыс орындарымен қамтамасыз етілген. Жоспардың жүзеге асуына жұмыспен қамту 2020 нұрлы жол индустрияландыру картасы, агробизнес 2020 бизнестің жол картасы секілді мемлекеттік бағдарламалар да тартылған. Толықтай алғанда 40290 адам жұмыспен қамтылды. Бұл жылдық жоспардың 115%-ға орындалғанын көрсетеді. Оның ішінде 25681 адам тұрақты жұмыспен қамтылса, 14680 адам уақытша жұмыспен қамтамасыз етілген. Айта кету керек, ауылдық елді мекендер мен аудан орталықтарында 100000-нан астам адам жұмысқа орналасқан. Олардың барлығы да тұрақты жұмыспен қамтамасыз етілген. Бұл жоспардағы көрсеткіштен асып түскен. Бүгінде нұрлы жол агробизнес 2020 аймақтарды бірыңғай дамыту бизнестің жол картасы секілді мемлекеттік және қосалқы бағдарламалар аясында 900-ден астам адам түрлі жұмыстар істеуде. Кешенді жоспарларды жүзеге асыру барысында жүздеген адам қоғамдық жұмыстар мен жастар тәжірибесі бойынша еңбекке тартылған. 335 шағын несие берілген. Жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысына, қала және аудан басшыларына, қоғамдық орындарға жұмыссыз азаматтарды тартуды тапсырамын. Бұл бойынша бізде жоспарда артта қалушылық бар. Облыс әкімі әлеуметтік бағдарламалар мен жұмыспен қамтуды үйлестіру басқармасына келесі жылға да кешенді жоспар құруды тапсырды. Ал қала мен аудан жетекшілеріне жұмыссыздарды кәсіби оқыту шараларын мықтап қолға алуды жүктеді. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тасқыннан зардап шеккен Жұмабек ауылының тұрғындары толығымен жаңа баспаналарына орналасып, жарамсыз қалған мүліктерінің орнына өтемақы еленді. Жандарын шүберекке түйіп, бір емес алты ай мал қораны паналаған жұрт қоныс тойын тойлап жатыр. Мал ванны, көрдіңіз бе? Жаңа жасалған ванны, мынау капель мықты жасалған. Мынау тұрба, Бір күнде бар жиғаннан айырылған әулет қазір қайта қалыпқа келген жаңа үйін қуана таныстыруда. Ауыл деген аты болмаса, бейнетің зейнетін көрер шағында қария ең әуелі су жүйелері үйдің ішіне орналасқан нәдән риза болып отыр. 5 ай мал қораны паналап, құжат үшін жүгірген отбасына үкімет 67 шаршы метр ғимарат тұрғызып берген. Бұрынғы саман құрылысы кірпіш ғимаратқа ауысқан. Енді бұны жаба үкіметке рахмет. Үкіметті басқарып отырғандарға рахмет. Бұл Нұрсұлтан ағамыздың таза өлгенген жерге осында бізге қамқорлық жасап үй салып берді. Үйіміз тамаша. Абай ауданында тасқыннан 96 отбасы зардап шекті. Белден келетін суға олардың бар жиған тергені қалыптады. Бірақ түс көргенде өте шыққан апаттан соң үкімет тұрмыстық техника мен жиһаздарына дейін қайта сатып алуға қаржы беріп көмектесіпті. Алапат су тасқыны Жұмабек ауылындағы 17 үйге кірген, оның жетеуін түбегейлі қиратып тұруға жарамсыз еткен еді, ал біреуіне жөндеу жұмыстары қажет болыпты. Жаңадан салынған 6 үйдің 3-і бюджет қаржысына салынды, 3-і демеушілердің қаржысына салынды. Бізге жаңағы Абай ауданының төңірегінде орналасқан үлкен кәсіпорындар, жаңағы Қазақмыс Энерджи, Қарағанды Нерру, сосын
шығыс деген шаруа қожалығы, солар демеушілік етіп, үшейді солардың қаражатын есебінен төлейді. Үйіндінің ортасында қалған ауылды қазір тану қиын, құрылыста аяқталып, ел бір-бірін қоныс тойын тойлауға шақыруда. Билікке алғыс айтып, апаттың зардабы қалмаса деп тілеп отыр. Гүлназия Мирханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандының намысын қорғаған Тұлпар шағын футбол клубы енді жарыстарда Астананың шашпауын көтеретін болады. Бір жылдан бері сатылымға түскен командаға елордалық инвестор ықылас білдіріпті. Құжаттар әлі рәсімделмесе де, ойыншылар УЕФА кубогында астаналық команда ретінде өнер көрсетеміз дейді. Былтыр ғана 44 нысанын бірдей сатылымға қойған Қарағандының Тұлпар футбол клубы өздеріне демеуші тапты. 14 жыл кеншілер өңірінің намысын қорғаған команда енді елорданың атынан шықпақ. Тіпті атын Астана Тұлпар деп өзгертіп те үлгерген. Руководящий тренерский состав. Бізде жаттықтырушы ойыншылар еш өзгермейді, тек демеуші астаналық болғандықтан Астана Тұлпар болып өзгердік. Енді Астананың намысын қорғаймыз. 14 жылдық тарихы бар команда 10 жыл бойы өздері демеуші тауып, ел біріншілігінің талай жүлдегері де атанып үлгерген еді. Еурокубоктарға қатысып, Қазақстандағы екінші мықты команда екенін де мойындатқан. Көбін шаңына ілестірмей келген клубты былтыр шенділер 31 миллион теңгеге бағалаған еді. Бірақ сатып алушы табылмай, әр 4 ай сайын құны түсіп отырды. Дегенмен басшылық бұл жөнінде жақ ашпады, тек еңбектері еленіп, қолдау көрсеткен инвесторға разы. Біз соңына дейін күттік, бәрі жақсы болатынына сендік. Бір жыл қаржысыз жарысқа шықтық, үш ай жалақысыз отырдық, көндік. Енді екі есе күш жұмсайтын боламыз. Әзірге команда Қарағандыдағы спорт кешендерінде жаттыға тұрмақ, өйткені үш айдан бері жалақы көрмеген спортшылар үшін Астанадағы сарайларды жалға алып, пәтер ақысын төлеу қиынға соғады екен. Команда жаттықтырушысы Тұлпар клуб ойыншыларының мансабын ойламаған жергілікті шенділер мен спорт басқармасына деген ренішінде жасырып қалмады. В итоге мы оказались Караганде не нужны. Әрине өкінішті, 14 жыл Қарағанды үшін тер төктік. 14 жылдан соң Қарағандыға керек болмай қалдық. Сатылымға түскенде ешкімде инвестор іздеп қиналған жоқ. Команда тарап кетпеу үшін өзіміз жүгірдік. Қарағандыда Тұлпар шағын футбол клубына жергілікті билік жылына 109 миллион теңге бөлетін еді. Бір жылдан бері бұл құрамаға бір тиында шығындамаған шенділер бұл жолы бұл арқылы үкіметтің қаржысын үнемдемек болыпты. Енді Астананың намысын қорғайтын команда легионерлер тартуды жоспарлап отыр. Алдағы УЕФА кубогы жарысында үздік атану ойлары да бар. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазір бізде аздаған жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Хотите провести время в непринужденной обстановке в одном из лучших кафе-ресторанов в центре города? Тогда ваш выбор – Серебро. У нас уютно и комфортно. Кафе-ресторан Серебро предоставляет три просторных VIP-зала, оснащенные бильярдом и караоке. У нас вкусная еда таджикской и европейской кухни. При этом цены приемлемы для каждого. Бизнес-ланч, шашлыки от 600 тенге. В пятницу, субботу, воскресенье работает диджей. Приходи, потанцуем. Впереди Новый год, корпоративные вечера. Кафе-ресторан «Серебро» будет рад видеть вас по адресу Нуркена Абдирова, 12. Көрсетілім демеушісі «Галакси Групп» компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Қаладағы тауар бағасы арық берер емес. Статистикалық мәліметтер бойынша қазан айында өнім бағалары шарықтап кеткен. Әсіресе қымбатшылық Қарағандыда ерекше байқалады. Тіпті кей өнімдердің құны республикалық көрсеткіштен асып түскен жағдайларда кездескен. Бүгін қала жұртшылығының бағаға деген базынасын біздің түсіру тобымыз тыңдап қайтты. Қымбатшылық қадағалауға көнер емес, тіпті күн сайын бағасы шарықтап жатқан тауарлар да баршылық. Импортты бұлай қойғанда отандық өнім өндірушілердің өзі күнделікті тұтынатын тауар бағасын 20 есеге дейін арттырып жіберген. Мәселен, ет, сүт, қант және басқа да азық-түлік тауарлары 7%-ға дейін көтерілсе, киім бағасы 50%-ға дейін қымбаттаған. Қала жұртшылығының билік басындағыларға өкпесі қара қазандай. Қымбаттап кеткен тауар бағасы былай тұрсын, ауырғанда жаныңа шипа, дертіңе дауа болатын дәрі-дәрмектерді бұрынғыдай сатып ала алмайсың деп налиды. Өспеген әзірше жалақы ғана дейді тұрғындар. Біз олардың
қағазын өздерінен сұрастырып көрдік. Я морковку на меня вчера покупал, стояла морковка по 50 копеек. Говорю, завтра приду, целый мешок куплю. Прихожу, они говорят, нет, уже 65. А почему? А потому что мы закупили по такой. А там 60. Это не по старой цене, а мы уже по новой. Они ночью уже закупили. Вот так цены у нас поднимаются. Баға нарықта қазір енді қымбатшылық болып жатыр ғой бүгінгі күндері. Доллар өсті дейді, доллар өскенде енді. Тавардың бәрі қымбаттап кетті шынын айтқанда. Продуктовый дүкенге барсаң да майдың құны көтеріліп жатыр, наның да нан енді нормальный нарықта болып тұр. Айырмашылығы көп, бағалар өсті. Тамақ жағынан, дәр-дәрмек жағынан бағалар өсіп келе жатыр шамалы. Ау. Пенсионер кісілерге өте қиын жағдай болады ғой. Әзірге халықтың жалақысы көтерілмей, халықтың жағдайы жақсармайды деп ойлаймын. Қымбаттап кетті ғой енді. Неше пайызға қымбаттап кетті? Толық қымбаттап кетті. Ал жалақы жағы көтерілген жоқ? Көтерілген жоқ. Мұғалімдерге обеща еткен 27% қалдық өсіп өтіп жатыр. Вроде под вопросом, да, нетпейді ғой деп. Сол толық қымбаттады. Вот яйца очень дорогие стали, яйца 250, это реальный раз, а зарплата у нас не поднимается. Почему окнаровские наши, местное производство, почему такое дорогое? Вот я взяла окорочка по 750, вот, почему такое дорогое, если на то пошло? Тыңдар құлақ болса, халықтың айтар назы да жеткілікті. Жалақ өспей жағдайдың жақсармайтыны да белгілі жайт. Бүгінде қарағандылықтардың орташа жалақсы 45-50 мыңды ғана құрайды. Бұл қаражатқа тұтыну тауарларынан бөлек коммуналдық төлемдер мен айлық жол жүру ақысын қосса, жалақының жетпей қалатыны ақиқат. Тек бір айдың өзінде ғана азық-түлік бағасымен қатар киім-кешек пен дәрі-дәрмектің де құны артқан. Көрсетілетін тұтыну қызметтерінің түрі де бұрынғы бағамен қош айтысқан. Облыстық әкімшілікте өткен жиында статистика басқармасының басшысы Жанат Садықованың өзі аймақтағы қымбатшылық деңгейі республикалық көрсеткіштен де асып түскенін жасырмай айтқан болатын. Зафиксирован рост на верхнюю мужскую одежду, женскую, детскую. Әйелдер мен балалар және ерлердің сырт киіміне баға өсімі анықталған. 7%-дан 1-57%-ға дейін көтерілген. Аяқ киімде де баға өсу 7%-дан 54%-ға дейін көтерілген. Дәрі-дәрмектер де 3.16%-дан 28.16%-ға қымбаттаған. Ал апта сайын ұйымдастырылатын жәрмеңкеде көтерілген бағаның көлеңкесінде қалуда. Саудагерлер бұны нарықтағы көтерме және бөлшек саудадағы бағаның өсуімен байланыстырады. Тауарларын арзанға емес, қымбатқа бұлдайды. Енді сатып отырмыз ғой өз балымызды. Базарға апарсаң 600-ден алады. Мұнда әйтеуір 900-ден сатасың, 1000-ден сатасың, әртүрлі. Бұдан басқа бүгінде қымбатшылық құрығынан мейрамханалар, қонақүйлер, шаштараздар мен сұлулық салондары да тыс қалмаған. Бұлардың барлығы да қазан айында өз қызметтерінің бағасын 1.5%-ға дейін көтерді. Мир Өртбалкиева, Жасалан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әлемдік нарықта мұнай құны арзандаумен ұлттық валютамызда күн санап құлдырауда. 2 жылда 2 рет шарықтаған доллар дәл бүгін айырбастау бекеттерінде 282-ге жетті. Еліміздегі көп өнім шетелден тасымалданып, теңгеге шаққанда құны өсетіндіктен кәсіпкерлер де тығырыққа тіреліп отыр. Сарапшылар халық қана кедей дейді. Өйткені шетелге экспорттаушы өнеркәсіптерге оңай және ұтымды. Сондықтан қараша халық теңгенің түбін көрмей кетуі әбден мүмкін дегенді болжайды. Дәл осылай жалақы көтерілмей, азық түлік, жиһаз құны өсе берсе, ешкім сатып алуға да келіспей, керісінше үйіндегі ұлттық валютасын долларға айырбастауға мәжбүр болады дейді. Оның үстіне бұл жастардың психикасына кері әсер беруін ұмытпаған жөн дейді сарапшылар. Себебі дымсыз қалған жас өрен көтеріліске шығып, үкіметтен қолдау сұрауы да ықтимал. Ал ең қорқыныштысы, доллар үшін үкімет ұлттық банкке ақша сала берсе, ел экономикасын сергелденге салады деп отыр. Это наши олигархи подыгрывают. Доллардың шарықтауы ең әуелі әлемдік деңгейдегі ақсүйектерге тиімді. Олар кәсібінің 70%-ын салыққа төлеуі тиіс. Осының бәрін ақсүйектер жасап отырған. Егер теңге түссе, шағын бизнес орталықтары жабылуы да мүмкін. Өйткені өнімдер өтпейді. Халықпен бірлесіп бір бағам шығармаса, экономикамыз құлдырайды. Дымсыз қалмаймыз. Өйткені бізде шикізат бар, тек халықпен бөліссе болды. Достар, халықаралық оперетта және мюзикл фестивалі өз мәресіне жетті. 7 мемлекеттің театр әртістерінің басын қосқан шара соңы барлық қатысушылардың қатысуымен өткен гала-концертке ұласты. Бірнеше күнге созылған өнер жәрмеңкесі жайында келесі бейнематериалда.
Валерия Тулис Қазақстанда бірінші рет аталмыш фестивальге арнайы шақыртумен келген көрінеді. Өзін Киев қаласындағы Оперетта академиялық театрының солисі ретінде таныстырған ол, қарағандылық өнер сүйер қауымды жаңа туындымен қуантпақ ниетте. Мұндағы орындалатын нөмірлер репертуарымызда бар, ескілермен қатар жаңа шығармалар да бар. Бүгін дуэт болып орындамақшымыз. Қарағандылық жұртшылық бірінші рет жаңа әнімізді тыңдайды. Армысыздар, қымбатты көрермендер! 5-ші Достар Оперетта және мюзикл фестивалінің гала-концертіне қош келдіңіздер! Гала-концертке шетелдерден келген барлық театр вокалистері қатысты. Бірнеше халықаралық конкурстардың жүлдегерлері түрлі опереталардан үзінділер орындады. Ал балет өнерінің жұлдыздары мюзиклдардан үзінді көрсетті. Қарағандыда өнер көрсету мүмкіндігі туғанына шын қуаныштымын. Мұнда бірінші рет келіп отырмын. Бұл біз үшін үлкен жетістік. Бірнеше күн бойы опера және мюзиклға жаны құмар қарағандылықтар мәдениет сарайында бос орын қалдырмай жиналды. Өнерсүйер қауым театр майталмандарының шеберлігіне тәнті болып отырды. Замечательно, прекрасно. Тамаша, өте әсерлі, маған ұнайды. Әншілерін орындауы керемет, барлығы жатталып қалды. Өте қызықты өтті. Әзербайжандықтардың өнері ұнады. Дауыстары, пластикасы, хореографиясы жақсы. В принципе, все номера хорошие. Жүрегіме жеткізді. Барлық нөмірлер жақсы. Қатысушылардың түрлі образдарды сомдауы, оны орындау шеберлігі жоғары деңгейде дер едім. Опера және мюзикл жанры өкілдерінің басын қосқан қорытынды кештің шымылдырығы Қарағанды музыкалық комедия академиялық театрының оркестрінің мәдени бағдарламасымен жабылды. Музыка майталмандары алдағы уақытта да осындай келелі кездесулер өткізуді жоспарлап отыр. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Облыстық тарихи өлкетану мұражайында мәдени мұра асыл қазына атты көрме ұйымдастырылды. Онда Сақ ханзадасынан бастап биылғы жылы табылған экспонаттарда қойылған. Тарихы тасқа басылған халықтың мұрасы археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесінде құнды жәдігерлермен толығуда. Мұражай 1932 жылы құрылған. Содан бері 150 мыңнан аса экспонат жиналған. Оның 90 мыңнан астамы археологиялық материалдар. Сонау қола дәуірінен бастап орта ғасырға дейінгі археологиялық артефактілерді осы мұражайдан табуға болады. Мұнда Қарқаралының талды қорымынан табылған Сақ ханзадасы алтын адамның көшірмесі де орын тепкен. Сонымен қатар жауынгерлердің ұрыста қолданған қару-жарақтары, ежелгі адамдардың ұстаған заттары, сәндік бұйымдары да көрініс тапқан. Музейдің археологиялық тобы қазған жаңағыдай археологиялық қазба жұмыстарының нәтижесінде табылғанда археологиялық экспонаттар бар. Атап айтатын болса, Ақтоғай ауданындағы Тасарал қорымы, Қарқаралы ауданындағы Айыртас естек қорымдары, Бұқаржау ауданындағы Қарағойтас қорымдарынан табылған дүниелер осы біздің музейімізде көрсетілген. Ағымдағы жылдың жаңалығы темір дәуіріне жататын қыз келіншектердің сырға сақина сияқты әшекей бұйымдардың табылуы. Осынау құнды жәдігерлер Қарқаралыдағы Бесоба ауылы маңынан әкелінген. Сондай ақ Ұлытау, Ақтоғай, Бұқаржау аудандарындағы таңбалтастардың бейнелері де көрмеде суреттелген. Көрме келесі жылдың басына дейін созылмақ. Одан кейін бағалы жәдігерлер ғылыми зерттеулер жүргізуге қолданылады. Облыс бюджетінен 2015 жылғы қазба жұмыстарына 28 миллион, көне мұралар жаңғыртуға 60 миллион теңге қаражат бөлінген. Биылдың өзінде Қарағанды облысының Шет, Ақтоғай, Қарқаралы, Асакаров, Ұлытау аудандарында қазба жұмыстары жүргізілді. 13 тарихи мәдени мұра объектілеріне реставрация жұмыстары жүргізілді. 5 бағытта зерттеу жұмыстары, ғылыми зерттеу жұмыстары жүргізілді. Биылғы жылы зерттеу жұмыстарының негізі Қазақ хандығының 550 жылдығы аясында жүргізілді. Қарағанды облысында 3000-ға тарта тарихи мұра нысандары бар. Оның 1000-нан астамы мемлекет қорғауында. Ол ескерткіш орындарды зерттеу, қайта қалпына келтіру жұмыстары алдағы уақытта да жалғаспақ. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың жас кадеттері ант қабылдады. Әскери және тәртіп сақшылары болуды көздеген 25 оқушы алғашқы шендеріне де қол жеткізді. Салтанатты шара Ішкі істер департаменті қызметкерлері және жасөспірімдердің ата-аналардың қатысуымен өтті. Әлібек 6-шы сыныптың оқушысы. Кішкентайынан отан қорғауға құлшынған ол кадет сынып ашылғанда өз қалауымен барғанын айтады. Ондағы дайындықтар болашақ полиция қызметкеріне ерекше әсер етіп жатқан көрінеді. Маған кадет болған ұнайды. Болашақта арманым полиция болу. Салтанатты жиын барысында 25 кадет ант қабылдады.
Олардың арасында қыздар да бар. 6-шы сынып оқушыларынан құралған кадет сыныбын дайындаушы тәрбиешілер оқу кезінде олар барлығына тыңғылықты дайындалады дейді. Тіпті интеллектуалдық сабақ оқу бағдарламасына кірістірілген көрінеді. Оқу кезінде әскери сап түзеуді, тактикалық дайындықты меңгереді. Сонымен қатар онда ағылшын тілін және математикалық логиканы үйренеді. Мектеп басшылығының сөзінше кадет сыныптарының ашылуы жасөспірімдер арасындағы қылмысты азайтуға және оқушылардың оқу үлгерімін жақсартуға септігін тигізген. Ант қабылдаушылардың басым көпшілігі болашақта әскер және полиция сапында қызмет атқаруды мақсат тұтып отыр. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Шахтер футбол клубы Тараз командасын ойсырата ұтты. Өткен демалыста өз алаңында ойын көрсеткен жерлестеріміз қарсыластарын 3-0 есебімен жеңген болатын. Қазір қарағандылық аяқ допшылар ағымдағы маусымның соңғы ойынын өткізуге дайындалып жатыр. Кездесу өте қарқынды басталды. Екі команда да дес бермеуге тырысып бақты. Жерлестеріміз бірқатар комбинациялық шабуылдар жасады. Соның әсері болса керек, ойынның 5-ші минутында сол жақ қапталдан Убингтің тепкен соққысын Топчагич қақпаға ұзатып салды. На всех парах заходит штрафной игрок. Прострел, удар и счет открыт в сегодняшнем матче. Но, похоже, футболисты Тараза недовольны забитым мячом. Ойынның 10-шы минутында тараздықтар Шахтер қақпасына гол салуға тырысып көрді. Топ қақпаны маңайлаған. Бірінші таймның орта шенінде Тараз командасы шабуылды үдете түсті, алайда нәтиже бермеді. Екінші тайм кеншілер командасының шабуылдарынан басталды. Шахтерліктер қарсылас команданың қақпасын негізге алып, 57-ші минутта екінші голға қол жеткізді. Голдың авторы болып Андрей Карпович атанды. Кубинка открывается, но он увидит третьего партнера. И кто на завершение некого был? Удар по воротам и 2-0. Карагандинцы удваивают свой счет. И это делает Андрей Карпович. Үшінші гол өзін ұзақ күттірмеді. 60-шы минутта соғылған гол иесі Владислав Васильев болды. Айрықша жеңіске жеткен жерлестеріміз келесі ойында сырт алаңда Оқжетпес командасымен кездеседі. Бұл ойын Қазақстан чемпионатының ағымдағы маусымының соңғы ойыны болмақ. Нұрлат Қонысбай, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған жаңалықтар топтамасы осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.